Абу-Дабиде жаңартылатын энергия жөніндегі халықаралық агенттіктің 5-ші ассамблеясы жұмысын бастады. Жиынға қатысу үшін Біріккен Араб Әмірліктерінің астанасына 170 елдің өкілдері келген. Ал Қазақстандық тарапта энергетика министрі Владимир Школьник бастап барды. Бұл туралы біздің меншікті тілшіміз хабарлайды. Шара аясында еліміздің энергетика министрлігі мен жаңартылатын энергия жөніндегі халықаралық агенттік өзара әріптестік туралы меморандумға қол қояды деп жоспарлануда. Баламалы қуат көздерін дамытуда еліміздің әлеуеті жоғары. Бізде күннен, судан, желден энергия өндіру көрсеткіші белгіленген. Айта кетейік, 2020 жылға қарай өндірілетін энергияның 3% осы баламалы қуат көздері құрауы тиіс. Ал 2030 жылға қарай бұл көрсеткіш 10%-ға жетуі керек. Сонымен қатар алдағы уақытта атом энергетикасының дамитындығын ескерсек, 2050 жылы өндірілетін энергияның тең жартысы жаңартылатын қуат көздері болуы қажет. Жаңартылатын энергия жөніндегі халықаралық агенттікпен ынтымақтастық еліміз үшін өте маңызды. Бұл ұйымның мол тәжірибесінен біздің үйренеріміз көп. Себебі сарапшылардың пікірінше, 10 жылдан кейін баламалы қуат көздері энергияның дәстүрлі түрі секілді бәсекеге қабілетті болады.